Қазыбек беріде елге белгілі болған кезде бір бала үшін дауласып, екі әйел алдына келіп жүгінеді. Әйелдердің бірі: «Мынау баламды мен ес білмейтін жас күнімде жоғалттым. Соны мынау әйел тауып алды ма, әлде ұрлап алды ма, оны білмеймін, әйтеуір асырап алыпты. Бүгін танып сұрасам, өз балам деп бермейді», – дейді. Екінші әйел тұрып: «Бала өзімдікі, өзім таптым, мынау босқа жармасып тұр», – дейді. Қазыбек екі әйелдің сөздерін тыңдап болып, біраз ойланып отырып қалады. Содан кейін: «Бірің балаңды жоғалтқаныңды, енді бірің тапқаныңды растап шығарлық мұнда басқа куә жоқ. Сондықтан мынадай билік еткім келеді», – дейді де, баланың екі қолын екі әйелге ұстатып қойып, қара балтаны ұстап көтеріп тұрып: «Екеуіңе бұл баланы қақ бөліп берейін, осыған ризасыңдар ма?» – дейді. Сонда балаға ие болып жүрген әйел: «Біреуге тірі кеткенше, жартысы болса да өзімде қалсын, бөлсең бөл», – деп безерленіп тұрып алады. Ал баланы таныған әйел: «Ойбай, биеке-ай, қайда жүрсе де тірі болсын, шаба көрмеңіз», – деп безек қағады. Содан барып Қазыбек: «Балам мына жоғалтқан әйелдікі, өйткені ол баланың тірлігін тілеп тұр, баласын өзіне бер», – деп билік айтады.